Сәлем қыздар, сіздермен бүгін морковь по-корейски жасайтын боламыз. Мен бигудиге жасадым. Алдымен сәбізімізді жуып, жақсылап, оны теркадан шығартып аламыз. Осылай дайындап аламыз. Кейін тұз, шекер, уксус салып, жақсылап қолмен араластыратын боламыз. Қолымызды жақсылап жуып аламыз. Осылай. Енді үстіне чесногымызды майдалап шығарып аламыз. Кейін үстінен дайындап қойған приправаларымызды сеуіп, мен кепкен укропты қосып жібердім. Свежий укроп қоссаңыздар да болады. Кейін майымызды қыздырып, приправамыздың үстіне құятын боламыз. Кейін оны жақсылап қолмен араластырамыз. Біркелкі етіп араластырамыз. Иісі деген күшті шығады. Осылай. Міне болды, салатымыз дайын. Бигудиге салып, палаумен, макарондармен жесеңіздер болады. Күшті шығады, дәмі де әдемі, керемет болады. Ас болсын. Каналыма тіркеліп, лайк, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Тағы оңай рецепттер шығаратын боламын. Ас болсын.